Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Бүгін рубрикамыздың жалғасы ЧАРЛЬС ДИККЕНСтің ОЛИВЕР ТВИСТтің екінші чаптысы, екінші бөлігі. Сонымен бастайық. Early years. For the next 8 or 10 months, Oliver was bottle-fed when anyone remembered to attend to him. Келесі 8-10 айлығында Оливерді бөтелкемен тамақтандыратын, оған тамақ беру керектігін есіне түсіргенде. When he was sent to a small living house, some 3 miles away, with 20 or 30 other young orphans, who rolled about the floor all day without the inconvenience of too much food or too much clothing. Оны кішкентай балаларды өсіретін үйге жіберген кезде 3 миль қашықтықта орналасқан. Бұл жерде 20-30 шақты жетім балалар тамақтың жоқтығын, немесе киімнің жоқтығын ешқандай да ыңғайсыздық сезінбей, күні бойы еденде дөңгелеп жататын. They were in the charge of an elderly woman called Mrs. Mann, who received from the government 7.5 pence each week for each child. Олар Mrs. Mann деген егде тартқан әйелдің қамқорлығында болатын. Ол мемлекеттен әр бала үшін 7,5 пенс ақша алатын. Being a woman of wisdom and experience, she knew what was good for the children and what was good for herself. Ақылды және тәжірибелі әйел балалар үшін және өзі үшін не керегін жақсы білетін. So she kept the greater part of the weekly allowance for her own use and to give the children hardly enough to keep them alive. Сондықтан да ол апталық берілетін жәрдемақының көп бөлігін өзіне қалдыратында, балаларға өліп қалмас үшін жетерліктей бөлігін ғана беретін. It cannot be experienced that this system of bringing up children would produce any very strong or healthy specimens. Балаларды осылай тәрбиелеу жүйесі олардан мықты, дені сау, рухты тұлғалар шығады деп күтпейтін. On his 9th birthday, Oliver Twist was a pale, weak child, very thin and rather below average height. Oliver Twist 9 жасына келген кезде, ол өте қаны сөлі жоқ, әлсіз бала, өте арық және салмағы да орталау болып қалған еді. But the child was full of spirit. Бірақ баланың рухы биік еді. He was spending his 9th birthday in the cold cellar with 2 other children. Ол 9-шы туған күнін көмір қорада басқа 2 баламен бірге өткізді. They had all 3 been beaten by Mrs. Mann and then looked up for daring to say they were hungry. Үшеуі де Mrs. Mann'нан қарнымыз ашып тұр деп айтқанлары үшін таяқ жеп, қамап қойылған болатын. Suddenly, Mrs. Mann was surprised by the appearance of Mr. Bumble, a workhouse official, a fat man full of a sense of his own importance. Бір кезде Mrs. Mann осы үйдің басқарушысы мистер Бамблды көргеніне таң қалып қалды. Ол маңғазданып жүретін толықша келген кісі болатын. The purpose of his visit was to take Oliver back to the large house. He was now too old to remain with Mrs. Mann. Оның бұл жерге келудегі мақсаты Оливерді үлкен workhouse-ға алып кету болған еді. Оның қазіргі жағдайы Mrs. Mann'мен бірге қала алмайтын еді. Жасы жеткен еді. Oliver, whose face and hands had by this time been washed in a hurry, was led into the room by his kind-hearted protectress. Оливер осы уақытта беті қолы тез-тез жуылып, кең жүректі күтуші арқылы бөлмесіне апарылған болатын. Make a bow to the gentleman, Oliver, said Mrs. Mann. Иіл мына кісіге, Оливер, деді Mrs. Mann. Oliver obeyed.
Оливер көнді. Will you go along with me, Oliver? Said Mr. Bumble in his clear, ringing tones. Менімен бірге барасың ба, Оливер, деп сұрады. Мистер Бамбл анық, айқын, сыңғырлаған даусымен. Oliver was about to say that he would be happy to go along with anybody when he looking upward, he caught sight of Mrs. Mann, who was sitting behind Mr. Bumble's chair and making threatening gestures at him. Оливер, сізбен бірге қайда барсам да бақытты боламын деп айтуға дайын тұрған еді. Ол миссис Манның мистер Бамблдың орындығының артына тұрып алып, қорқытатын жесттарды жасап тұрғанын көрді. He understood what she meant at once. Оның не қалап тұрғанын ол бірден ұға қойды. Will she go with me? Asked Oliver. Ол менімен барады ма? Деді Оливер. No, she can't, replied Mr. Bumble. Жоқ, бара алмайды, деп жауап берді мистер Бамбл. But she'll come and see you sometimes. Бірақ ол келіп, сені көріп тұра алады. Oliver pretended to be very sad at going away. It was easy for him to call tears into his eyes. Oliver кетіп бара жатқанына көңілсіз екенін көрсетті. Бұл оған көзіне жас алуға ешқандай да қиындық тудырған жоқ. Hunger and resent bad treatment are of great assistance if you want to cry. Қарны ашып тұрған және өзіне деген жаман қарым-қатынастан жылай салу тамаша көмекші болды. And Oliver cried very naturally indeed. Сол себепті де Оливер шынайы жылады. Mrs. Mann gave him 1,000 kisses, and what Oliver wanted a great deal more, a piece of bread and butter, so that he should not seem too hungry when he got to the workhouse. Mrs. Mann оған мыңдаған махаббатын арнады, және Оливер керемет үлкен бөлігін, нан мен майдың бөлігін қалады. Ол workhouse-ға барған кезде өзінің қарны ашып тұрғанын көрсетпес үшін. Oliver was led away by Mr. Bumble from the home where not a single kind word or look had ever lighted the darkness of his early years. Oliver Mr. Bumbleмен үйден шығып кетті. Оның жастық шағындағы қараңғылыққа сәл де болса жарық түсіретін бір кішкентай жылы сөз немесе жай ғана көзқараста болмады. Life in the workhouse was very severe indeed. Workhouse-дағы өмір шындығында қатал еді. The members of two boards of management had wrote that the children should work to earn their living and that they should be given 3 meals of thin soup a day with an onion twice a week and half a cake on Sundays. Басқарушылардың мүшелері балалар өз өмірлері үшін ақша табуы керек деп бекітті. Оларға сұйық суп күніне берілді, аптасына 2 рет пиязбен және демалыс күндері бір пирожныйдың бөлігі берілді. The room in which the boy was fed was a large stone hall with a huge pot at one end. Балалар тамақ ішетін бөлме өте үлкен тастан жасалынған холл болатын, екінші бір жағында үлкен кастрюль тұратын. Out of this, the master, assisted by 1 or 2 women, served out the soup at meal time. Бұл жерде қараушы менен көмекші бір немесе 2 әйел болатын, олар тамақ ішетін уақытта супты құйып тұратын. Each boy had 1 small bowl and nothing more, except one public holidays when he had a small piece of bread as well. Әр балада кішкентай ғана тамақ ішетін табағы болған, одан басқа ештеңе жоқ. Тек күндері нанның кішкентай бөлігі ғана берілетін. The bowl never needed washing. Табақтар жуылуды қажет етпейтін. The boys polished them with their spoons
till the stone again, till the shown again. And when they had performed this operation, they would sit staring eagerly at the huge pot, as if they could have eaten that too. Балалар оны өздерінің қасықтарымен тіпті қайтадан жарқыратып жіберетін. Бұл операция біткеннен кейін олар үлкен кастрөлге тіпті кастрөлдің өзін жеп қоятындай көзқараспен қарайтын. Oliver Twist and his companions suffered terrible hunger in silence for 3 months. Оливер Твист пен оның жанындағы балалар 3 ай бойы қатты аштыққа үндемей шыдады. In the end, they became so desperate that one boy, who was tall for his age, told the others that unless he had another bowl of soup every day, he was afraid he might come night eat the boy who slept next to him. Ақырында титықтағандары сол, бір бала, өзінің жасынан үлкен көрінетін бір бала, басқаларына айтты, егер де күніне тағы бір шынаяқ тамақ ішпейтін болсам, мен жанымда ұйықтап жатқан мына баланы да жеп қоямын деді. He had a wild hunger eye, and they fully believed him. Ол аштықтан аларып қараған кезде, оның жанындағылар соны олай болатынына сенімді болды. The council was held, votes were cast, and it fell to Oliver Twist to walk up to the master after supper that evening and ask for more. Жиналыс болды, дауыс берілді, және Оливер Твистке қараушыға барып, тамақтан соң қосымша бір табақ тамақ сұрайтын болып бекітілді. The evening arrived, the boys took their places. Кеш уақытысы келді де балалар өз орындарына отырды. The master, in his cook's uniform, stood beside the huge pot with his 2 assistants behind him. Қараушы тамақ істейтін униформаны киіп алған, үлкен кастрөлдің жанында тұрды, 2 көмекшісі артында болды. The soup was served out. Суп құйылып беріліп жатты. It quickly disappeared. The boys whispered to each other and made signs to Oliver. Суп тез арада жоқ болды. Балалар бір-бірлеріне сыбырласып, Оливерге белгі қалдырды. He rose from the table and, advancing to the master, bowl in hand, said, "Please, sir, I want some more." Ол орнынан, үстелден орнынан тұрып, күтушінің алдына барды да, ыдысын қолына ұстап тұрып, "Өтінемін, сэр, маған тағы беріңізші," деді. The master was fat, healthy man, but he turned very pale. Күтуші толық, мығым кісі болатын, бірақ жүзі ағарып кетті. He stared with horror and amazement at the small boy for some seconds. Ол кішкентай балаға қорқынышты әрі таң қалған көзқараспен біршама секунд қарап тұрды. What? He said finally in a faint voice. Не дедің? Деді әлсіз даусымен. Please, sir, replied Oliver, I want some more. Өтінемін, маған тағы да беріңізші. The master aimed to blow at Oliver's head with his big spoon. Күтуші Оливердің басынан ожаумен бір берді. Seized him tightly in his arms and shouted for Mr. Bumble. Қолынан қатты ұстап алып, Mr. Bumble деп айғай салды. Mr. Bumble, hearing the cry and learning the cause of it, rushed into the room where members of the board were meeting and, addressing the gentleman at the head of the table, said, Mr. Limkins, I beg your pardon, sir. Oliver Twist has asked for more. Mr. Bumble айғайдың үстіне түсіп, себебін біліп, дүниеге қарай жүгіріп келді. Ол жерде басқарушылар отырған болатын. Үстелдің үстінде отырған джентльменге қарап тұрып, Mr. Limkins, кешірім сұраймын, сэр. Бірақ Оливер Твист тағы сұрады.
There was general alarm. Horror shouted on every face. Бұл жерде тынышсыздық басталды. Олардың бет жүзінде қорқыныш пайда болды. For more, said Mr. Lincoln, become Bumble and answer me clearly. Тынышталшы, Bumble. Анықтап айтып түсіндірші. Do you mean to say that he asked for more after he had eaten the supper given by the board? Сенің айтқың келіп тұрғаны, ол супты ішіп алғаннан кейін тағы да сұрады ма? He did, sir, replied Bumble. Иә, солай деді Bumble. That boy will be hanged, said one of the gentlemen on the board. I know that boy will be hanged one day. Оны асып тастау керек, деді басқарушылардың ішінде отырған біреу. Мен білемін, бұл баланы бір күні асып тастайды. Oliver was locked up at once. Оливерді бірден қамап тастады. Next morning, a notice was put up on outside of the gate, offering a reward of £5 to anybody who would take Oliver Twist away from the workhouse. Таңертең тақташа пайда болды дарбазаның сыртында. Ол жерде кім Оливер Твистті workhouse-тан алып кететін болса, оған 5 фунт вознаграждение, 5 фунт сыйақы беріледі деп жазылған еді. Сонымен екінші чапта аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі видеода жүздескенше.